Биыл да қазақстандықтарды ірі саяси науқан күтіп тұр. 2022 жылы президенттің таңдаған халық енді мәжіліс пен маслихат депутаттарын сайлауға дайындалуда. Бұл науқанның болатындығын президент алдын ала айтты. Осылайша биылғы жылдың 19 наурызы өтетіндігі хабарланды. Ал бұл сайлаудың бұрынғы сайлаудан өзгерек екендігі белгілі. Өйткені мәжіліс құрамы 70% партиялық тізімнен, ал 30% бір мандатты округтердің атынан жасақталады. Қарапайым халық мына депутаттан мына дұрыс өзімізге көңілге жағатын, қазақ халқының жағдайын ойлайтын азаматтар көбейсе деген. Мына әділ мәселелерді әділ шешілетін нәрселер болса, көп болса, сол себептен біз мына қазақ халқы сондай нәрсеге үміттенеміз. Күшті президент, сосын белсенді парламент. Сол бағытта жұмыс істеу үшін қазір біздің негізгі енді тағы да бір міндетіміз бар. Осы Қазақстан Республикасының азаматы ретінде дұрыс таңдау жасап, мәжіліске және облыстық мәслихаттарға өз енді сенім артқан және де халықтың жағдайын қолдайтын, оны шеше білетін азаматтарды біз дауысымызды беріп, осындай міне жоғары лауазымды қызметтерге тағайындап, халқымыздың ілгері қадам басуына өзіміз негізгі бір септігімізді тигізуіміз деп қажет деп ойлаймын.